Алматыда үрейленген халыққа мейрамхана қызметкерлері ыстық шай үлестірді. Жұрттың көбі көшеге желең шыққан. Аязды түні бойы жылыту үшін кейбір тамақтану орындары жұртты түгел ішке кіргізіп дәм ұсынды. Ал полиция қызметкерлері жер сілкінісі кезінде зейнеткер мен оның төрт немересіне көмектескен. Көшеде арба сүйреп жүрген зейнеткерді үйіне дейін жеткізіп салды. Қиын сәтте дін қызметкерлері де шетте қалмай мешіттерді ашып жұртшылыққа уақытша паналауға жағдай жасады. Әр адам сабырлық сақтау керек. Қандай да жағдай болмасын, егер әр бір нәрсе ойланып, байып пен істелінсе, енді ол жерде өте қиын ғой. Адамның енді әр бір адамның өзінің жан шүберекке түйіп отырған кезде сабырлыққа шақыру, бірақ осы сабырлыққа мен де бәрін шақырам.